Құмырсқа қыз. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Құмырсқа қыз бен Үктай жолда кетіп бара жатып әңгіме соқты. Бей, сенің атыңды неге құмырсқа қойған? Басқа есім табылмағаны ма? Деді Үктай саңқ-саң күле. Шын атым Шынаргүл, не себепті құмырсқаға айналғанымды өзім де, туған анам Нұрғаным да білмейді. Ауылда балалар мазақтап ылғи жылататын ғой. Білдім, білдім. Белін құмырсқаның беліндей бұралып тұрғасында бір жеңген қоя салғанда. Жоға. Менде жеңге жоқ. Нағашы екі ағам пәсен, сүндейтін, бірі 17-де, бірі 19-да, көгерімдей жашағында соғыс қалыныпты. Үйленіп те үлгермеген. Содан екеуінен де хабар жоқ, елге қайтпады. Нағашата маңырап жылай-жылай екі көзі ап түскен. Шешеден үш ағайындымыз, екі қыз, және мен. Ал тағы не сұрайсың? Балмұздақты ағызып тамызып жеп келеді, балпылдап сөйлеп те келеді. Мен ендеше сені Шынаргүл деп өз атыңмен атайын, мақұл ма? Мен де өз атыма риза емеспін. Үктай деген не? Әдемі ғой Үктай деген. Маған ұнайды, мысалы. Маған ұнамайды. Өзімнен екі жас үлкен әпкемнің аты Нұрлытай, міне есім. Қызығамын, келші, атымызды ауыстыралық. Деймін оған. Ол күледі де қояды. Шешем марқұм менің атымды Нұрлытай қойса ғой. Апаң жоқ па? Жаңа әзірде ғана жарқылдап тұрған Үктайдың жүзін көлеңке кіру келеді. Ол кісі ертерек ол дүниеге боп кеткен. Бізді жездеміз Әлімхан бағып тәрбиелеп оқытып жатыр. Ол колхоздың парторгы, әпкем де Құдай бере салған жан, қысқасы осылардың арқасы ғой. Көзіне жас алды. Таулы жердің қызы болған соң, мінезіңде тау секілді, қазір күліп тұрып, қазір жылайсың. Қызықсың, Үктай. Сен де тау қызсың. Екеуміздің ауданымыз қатар. Тек мінезіміз үйлеспейді. Сен маған қарағанда салмақтысың деп Үктай саңқылдай күліп алды. Ол кезде ру сұраспайтын, ондайды білмейтінде, екеуі де бір рудан албаның ішінде бірі қызыл бөрік, бірі бозым. Бұл жағынан бейхабар, екі әдемі қыз әңгімелесе көк базарға келді. Көк базардың төменгі жағында дом колхозника деген бар, Үктайға ауылынан қатынаған адамға кежезде сәлем сауғат жібереді. Әй, анаң қара, сені ана бір кемпір шақырып тұр, деді Үктай. Бұл төңіректе ешқандай кемпірді танымайтында жырақтпайтын құмырсқа қыз жан жағына алықтады. Жыға танитын жан көзіне көріне қоймады. Жындымысың кім мені шақырып тұр? Өй әне, бұрышта отыр ғой, үсті басы алба жұлба. Қой, қашайық, қайыршы шығар. Әй, қызым, қашпа. Бермен кел. Бұлар жалт қарасты. Шынымен бұрышта бір тамға арқасын сүйе қартаңдау кейуана отыр. Басында күннің аптабында түбіт шәлі. Көздері шүңіреңкі, өңі қапқара. Сыған ғой, құрысын. Қашалық. Неге қорқасың? Деген құмырсқа сұрағына Үктай, бала күнімде бір сыған әйелі әпақ екенсің, қызым болуға лайықтысың. Деп басымды айналдырып, сәл-ақ жетелеп әкетуге қалғанда ауыл адамдары арашалап алған. Содан бері сығанды көрсем, жаным мұрнымның ұшына барып тіреледі. Онда сен осы арадан тапжылма. Сені шақырып тұрған жоқ, мені. Құмырсқа қыз әлгіге жақындады. Отыр, деді ол қарсы алдындағы кішкене орындықты нұсқай. Отырды. Енді аңғарды, сыған әйел емес, мұсылман халқының бірінен. Карта суыр, деді. Қолына ұстай ұстаған карта тобын қызға ұсынып. Ол жүрексіне бірін суырып алды. Қара таңбалы екен, бұл шошып қалды. Балгер жымия күліп қызым 5 сом тастағын, деді. Күмәжнігінен қыз 5 сомдық болмағасын 10 сомдық алып тастады. Атаныңнан бақытты жаратылған қыз екенсің. Бірақ жолында алдыңды кесіп кедергі жасаушылар көп екен. Балгер сол қолына ұстай ұстаған картадан бір талдап шығара береді, сөйлей береді. Қолың ашық, мейірімді жансың. Биік талапқа ұмтыласың, жетерсің. Аса қиындықпен. Алдыңда тосқауыл көп, бір әйел адам сені өкіндірейін деп тұр, сақтанғын. Жалпы сені Құдай айдап келді. Ты көрмеш үлудей, деді орысша. Екі күйеуге тиесің. Бірінен де бақыт таппайсың.
Сенің бақытың басқада. Сенің бақытың қаламыңда. Және сүйген адамыңда. О, тоба. Менің журналистік жолға түспекші мүддемді қайдан біле ойды. Бәле ой. Жай болжаммен соғып отырма десем. Құмырсқа қып-қызыл болып орнынан тұрып кетті. Балгер айқайлап тоқта. Әлі айтып болғамын жоқ деді. Қараған жоқ. Балалы боласың. Дегенді құлағы шалды. Әй, анау сандырақтап не деді. Бетің өртенейін деп тұр ғой. Құрысын. Екі байға тиесің деді. Екі байға. Тамаша ғой. Үктай шарқ-шарқ күлем деп шашалып қалды. Құмырсқалар жәндіктердің ішіндегі ең еңбекқор, таза, қауымдастыққа үйір тіршілік иелері. Бұларда иерархиялық қарым-қатынас берік орнаған, ата құмырсқа мен ана құмырсқалар ұрпақ өрбітуге, жұмысшы құмырсқалар құрылыс салуға, тамақ, азық қорын жинауға, кокон, ұрықтар бөлі күтіледі, сіркедей кішкене-кішкене жұмыртқалар пайда болысымен, ата құмырсқалар тұқым шашып, ана құмырсқаны ұрықтандырғасын қанаты қырқылып, өліп қалады. Бұл құмырсқа дейтін жәндіктердің миллион жылдық жылнамасына жазылған қағида. Шынаргүл құмырсқалар туралы оқуға құмартын. Қолындағы пышақтың қырындай кітапшаға қадала беретін. Ата құмырсқаны табудың қиындығын енді сезінген бас құмырсқа ел-ел аралап жер шарлаумен болды. Жас құмырсқаға осы елуге ие болғын деп Елшібек қажының баулы сулы, нолы жерінің ең биіктеу тұсына топырақ үйіп, үйіндіге жалбыз, изен, құлқайыр шөптерінің қураған тамырын тастап, өзі жолға шыққан. Бабаларының бабасынан естіген бір әфсана есте қалыпты. Қатыгез бұлан бір батыр өмір сүрген екен. Тұла бойды кернеген күшін қайда жұмсарын білмей, бейқам жұртқа шабуыл жасай беріпті. Нәсілі құба қалмақ, бірақ қазақтың арасында өскен, баяғы соғыс қырғына кезінде қазақтың сарбаздары өзін тұтқынға түсірген. Бала екен ойын баласы дейді ғой. Есейіп соқталдай жігіт болған мен, бала батыр лақпыты сақтала беріпті. Саймасай батырдың жылқысын бағып, ер жетеді ол кезде жер кең болған мен. Сонау ендария жерге сыймай, қазақ пен қалмақ көп шайқасқан дейді. Саймасай батырдың жайлауы құзбасы болады екен. Сол құзбасының ең ұшарына жылқыны қамап, әлгі қалмақ бозбала таудың теріскей бетіне түсіп, етекте қойын бағып, құртын жаймасына жайып, сүресіне етті кептіріп, шыбынсыз жайма шуақ жазда еркінше көсіле тірлік кешкен бір рулы ауылға шабуыл жасайды. Біресе қойын айдап әкетеді, біресе шеткі үйлердің туырлығын тіліп, ергенегін жұлып әкетеді. Сөйтеді де көзден ғайып. Тапа тал түсте қайдан келген жау. Десіп бұл жақтағылар айран асыр. Қол жасақтап көрінбейтін жауды ұстауға сайда бас бұғып бір топ жігіттер жатады. Ондайды жоғарыдан көзі қырағы бала батыр біліп қап сәтте шабуылын сап тияды. Күндізді қойып, түнде ел қатты қорылға бас қойғанда бұл кәсібіне кіріседі. Енді қыз зорлауға. Шетте тігілген алты қанат ақбоз үйден бір сұлу қыздың бұрала басып шығып жүретінін қыран көз бозбала баяғыда ақ байқаған. Байқағанда буыны құрып, мас болғанда ғашықтықтан. Айттыра қоятын күш қайда құлақ кесті қалмақ құлға. Алып қашқанда тығылар, бас сауғалар елі, жері тұрма. Арашалайтын қай ата жұрты, ағайын тумасы бар дейсің. Және қай қазақ оң жақта тотыдай мәпелеп, үкідей үлбіреткен айы мен күнін басқа бөтен нәсілге берсін ал. Тек бір ғана жол тартып алып қашу, немесе қан жардың ұшымен, айбалтаның жүзімен ғана бұл мәселені. Бала батыр әрі ойлап бері толғап, ақыры біріншісіне де емес, екіншісіне де емес сұлуды зорлап кетуге ой тоқтатады. Өзіме бұйырмағанда ит жесін дей ме? Сонымен қыз әкесі елшекең алтайшылық жолы бар Меккеге қажылық сапарға, ауылдың сайдың тасындай мықты төзімді жігіттерін жол серікке алып, ұзақ жолға шыққан ғой. Жылап сықтап екі тоқал, бір бәйбішесі қалады. Жартылып айырылысар туы шақын, ел ағайын жұрты қаншама. Бала батырға керегі де осы тұс, бұған зекіп кіжініп жатқан кім бар ау? Бас жылқышы болса, байдың аққасқа күрең сәйгүліктерін иіріп бағып, торуылдаушы барымташылардан қорғап, құс шатқалда жүр. Теріскей ауылдың сұлуы атанған Айнұр қыз арасында беттіккеннің ажарлысы. Толықсып 17-ге шыққан байдың қызы, үш ағаларының ортасындағы бұлан қаққан бұраң белде.
Қос тірсекті алты өрім қамшыдай қос бұрым соққылай, бұлықси жүргенде жұрт сырттай аңтарылады екен. Бір ғашық жігіт сыртынан бұлай деп ән шығарыпты, көрінер жирен сұлу жарағанда, шаштарың гүл-гүл жайнар тарағанда, таң қалып жығылуға таянамын. Бұратастап қарағанда. Айнұр үш жеңгесімен кезек-кезек серуенге шығады екен. Бүгін Салихамен шыққанда. Сары әңгелік тілгіндей айдың жаңа туған кезітін. Низам айының сабан арасында тебен ине көрінетіндей жап жарық түнде серуенге шыққан Айнұрды қапыда бала батыр бас салады. Тоқтыдай өңгеріп, аузын айқайлауға келтіртпей бөркімен басып, бөрідей сүйрелей жөнеледі. Қыз жеңгесін арашалауға келтіртпей талмау тұстан береді. Ол байқұс домалап өрде қалады. Сайға апарып Айнұрдың ақ шайы көйлегімен дүрия бешпетін быт-шыт жыртып, іш киімін лақтырып тастайды да. Сасық аузын сары алмадай жұп-жұмыр төсіне сала бергенде Айнұр иісі ауытқып былқ-сыл күйде қалады. Ессіз қызға білгенін істеген бала батыр марқайып тояттаған құзғындай айғыздалған аузын шөппен сүрткілей талтаңдап кете барады. Ет пісірім шақта ауыл жақтан аттандаған жүгіре басқан дабыр естіледі. Мойны бұралып кеудесінің астына түссе дағы ғайыптың күшімен тірі қалған Салиха орнынан тұра бетін жыртып үйіне ентіге басып барады. Байын оятып құлағына сыбырлайды. Ірге жақтағы енесі есте қоймасын дегені. Не дедің? Деп Омарғазы орнынан гүжілдей тұрады. Ана жақта. Бекеш. Тірі ме, өлі ме? Өксіп-өксіп қалады. Қайынсыңысын Бекеш дейтін кіші жеңгесі қыздың сырласындай. Не бетіммен айтамын дегендей сұлуша жүзіне он тырнақты батыра қанын судай ағызды. Қарындасымның қаны да, абыройы да осылай төгілді деген тұспал. Омарғазы бәрін ұқты. Ұқты да, о кім? Деп үйді басына көтерді. Сүттей ай жарығы шаңырақтан төгіле, үй ішінде сұлық түсіп қан мен қаперсіз ұйықтап жатқандарды оятып жіберді. Не болды? Не болды? Жау шапты ма? Жылқыны әкетті ме? Жауда бастарын қалсын. Қызды әкетті, қызды. Кімді? Айнұрды ма? Оны әкеткен жоқ, ол жатыр ана жақта. Деп еңкілдеген Салиханы күйеуі кеспеттей жұдырықпен періп жібергенде ол анадай ұшты. Шидің ішіндегі ыдыс аяқ, кесе шайнеттер күл парша. Ойбайды салған ақ кемпір, қыз анасы, шырқаға сыртқа беттеді. Шалы Елшібек алыс сапарлап кеткесін, жалғыз қалуға қорқып, Омарғазының отауына келіп жататын ғой. Күн құтанда абысына сұлуша қатын қасына шақырып алып, арқасын сипатып, белін күрт-күрт үзгізетін. Еркек құшағын көрмесе күйіп жанатын қызулы жас әйел қайтсынай, тым құрыса, төмен етекті күн құлдарға арқа жонын сипалатқанына мәз. Ынсап отын сонымен басқандай тым құрыса. Ақ кемпірдің оңдаймен шаруасы жоқ. Үлкен екі ұлмен бөлек шыққан бәйбішеге еліктеп, бұл да қызымен ұлын жағалаған шағы ғой. Қырықтың ішіне жаңа енген мұны ақ кемпір деп ауыл аймақ атап кеткенді ақ борықтай болғасын. Жаратылысы айрықша, көздері жақұттай жарық жүр, пісте мұрын, қолаң шаш сұлуды елшекең балқаш бойын жайлаған сары үйсіндеген қыр қазақтарынан алып қашып үйленген. Соңынан қуғын сала келген қыз ағайындарын дауға апармай, тоғыз-тоғыздан киіт кигізіп, бір үйір ақбас күрең сәйгүліктерді алдарына айдап салып, риза қып аттандырған ғой. Сұлу анадан дәйім сұлу қыз туады. Омарғазы ғана бөлек, шекесі торсықтай, көзі өткір, құс мұрын, апайтөс, құдды Елшібекті. Сөйткен қыз анадай, абыройы айрандай төгілді. Әкесі жоқта бұл бір адам естімес сұмдық болды-ау. Десіп сұлу қас, ақ кемпір, далаңдай солай қарай жүгірді. Қыз жылжып қамыс арасына бас сауғалаған екен. Шешесін көріп, шырқырай жылап даланы басына көтерсін. Қой, балам. Ел естімесін. Дұшпандар басына көтере күлер. Күлгеннің басына берсін, мейлі ғой. Кінәңді көтереді қайда. Сандырақтағаны ғой, әйтпесе 12-де бір гүлі ашылмаған періште жас қызда қандай күні. Атастырған жеріне айдың, күннің аманында барса болды деп тілейтін. Орындап келгіштеген күйеу баланы қыз қасына жолатқан жоқ, шешесінің 12 қанат ақ үйіне еніп алып көрінбей қойған.
Сұлу қас қана оны ырғап-жырғап сыйлап аттандырып салған. Айнұр күйеуін менсінбеді, әкесіне де наразы. Пайғамбар жолынан аман есен келсе, арызын айтып басын арашалап алмақты ойы. Қайтсын, шешесі айтпақшы күлгеннің басына берсін. Бірақ кім ол? Ауыл ішінде ондай күшті, дойыр, күлімсіз асыған, тістері аппақ, өзі қап-қара кім бар? Қырындайтын жігіттер өйтіп ит тартқан көн тулақтай, сайға сүйрелей жібермек түгілі бетіне тіктеп қарайды алмайтын еді. Ал өзі ұнатып, іштей күрсінтетін бір адам. Бір адамы әкесімен сапарлап кетпеп пе еді. Ол Жансбек, әнші, сері, жауырына қақпақтай палуан денелі. Елшібек қажылыққа ерткен нөкердің бірі. Бұлар осылайша айран асыр болсын. Омарғазы қарындасының қасына бара алмады, өшім келіншегінен алған сыңайда. Іштей кіжіне, кімге айтарын, тіпті отау шыққан. Шеден туған үлкен ағаларына не деп. Бәйбіше би жігіт жылмаңдап таң атпай жеткен. Ойбай, көтімен олған шулған. Не болды? Айнұрды алып қашқаннан сау ма? Жүрегім суылдап шал кеткелі, көзіме әлде не елестеп дөңбекшіп ұйықтай алмайтын болғамын. Балымшаға арқамды уқалатып, түн ауа көзім ілініп кеткен екен. Би жігіт сумақай қаншама сумаңдай сұрағанмен, бұл жақта ештеңе болмағандай, Омарғазы құланеттен шолақ мылтығын асынып, елік атып алуға кеткен. Абысына, ақ кемпір ақ кемешектің сыртынан күндігін бес қабат орай, сырмақ үстінде қақшиып ұршық еруде. Келін Салиха көзі кіртейіп, самаурын қойып, ертеңгі астың қамымен. Басына жүн орамалды тұмшалай, мұрнына самал түскендей, беті аузын түк көрсетпей бүркеп алғанына қарағанда, қосағынан таң атпай қатты таяқ жегені емейне. Енесіне бас изей амандаса саласар самаурынға қарағайдың шоғын тастап, оттығына керіне кигізді. Бал тала салып, ұсақ жанға шапты. Еркетай әлі ұйықтап жатырма. Келгенше 25-ке қыз еріншек деп, бұл қыз да жастықтан бас алмайды. Әлде түнімен ақ сүйек ойнап па еді құрбыларымен. Би жігіт тақымдап қояр емес. Ұрттарына құрт толтырып алғандай ешкім бұған ләмем демеді. Тұрып-тұрып тұлан түте, бәйбіше ауылдың сырт жағындағы едәуір алшақтағы үйіне тартты. Бала батыр деген мұратына жеткендей, жайын аузы жалпайып, қонжық денесімен қорбаңдай құзға өрмеледі. Жылқына ойға босатып жіберді. Ұрақ азып қиыршықтаспен бастырып қойған торсықтан түнгі таза тәтті саумалды сімірі жұтты. Сылғ етіп жата қалды. Жартастың ойылып түскен ойынысына от қыздырып, аршаны аямай жақты да тамақ қамдауға кірісті. Құрсағы қоян қуған тазыдай шұрқырап, ес таптырмай барады. Қарын ашты. Тайдың жас етінен қуырдақ жасап жейтін өне бойы. Қызған тастың үстіне ұсақтай туралған жас етті салады, тау сарымсақ, қымыздық собығын қоса турайды. Жау жапырақты әлденеше қабаттап бетіне жабады. Буы сыртқа кетпесін, буға бұқтырылсын дегені. Арша шоға бір шай қайнатым шақта қуырдақты бұлқытып пісіріп шығарады. Ағаштан ойған табағына салып, ағаш қасығымен алке баса. Ыстығына ортын күйдіріп жатқанына қарауға шамасы жоқ, жұтқыншақтан қылықта береді. Орта торсық қалған саумалды тағы сімірет. Қисайған жерінде қатып ұйықтап, күн тас төбеге келгенде оянады. Ойдағы жылқы малы шүйгін шөпке қампая, бұлаққа бас қойған мезет. Жау да, барымташы да ала алмайды. Ондайды сессия қала бас кәрі айғыр кісіней, үйірден шет қақпай кеткендерін жер тарпып, шақырып, дүбірлей айнала шабады. Тауды жаңғыртқан өзінің ескі сырмінез досының кісінегенін естісімен бала батырда ес қалмайды. Сойылымен домалай тасты тасқа соға ода ойға түседі. Көзімен шолып санап шығады түп-түгіл. Түгі жылтыраған күйлі малға көңілі марқая, қас қарайғанша жайыла берсін дегендей жуынып шайынбаққа бұлақтың аяқ жағына тартады. Жылқы малы кіді, судың тұнығын, шөптің шүйгінін ғана таңдайды. Бұлақтың басына шомылуға, жуынуға болмайды, бөтен есті сезсе, ішпей шыбындап тұрып алады. Бала батыр бүгінгі жасаған күнәсін сумен жуды. Көңіліне еш кірбің алмаған, бәрі бір жат жұрттыққа жаратылған. Қызығым бұл көрсін, ол көрсін. Бәрі бір емес пе? Тебіншек асау бестідей тәкаппар бұлан қаққан бай қызы. Саған осы керек. Дегендей өз батырлығына барынша мәз. Бұл екенін, басқа екенін байқай қойды ғой деймісің. Ай батқан, көз сүріндірер мезет.
Сонда бұлар женгесі екеуі ел жатқанда не ықталады, жүрдесейші. Бір шапқыншылықта жау түсіріп қайтқан албанның аусар жігіттері 5-6 жасар қалмақтың баласын ат артына мінгізе ала келген ғой. Жеткенше боздап, әке шешесін жоқтап келген баланы басына бір пере аусар жігіт талдырып тастайды да, кәр апасына, қойынды бағатын қол бала келдім, апа. Еті менікі, сүйегі сенікі дейді. Балаға атын кім десе, өңкейт мен өден тұратын ұзын сонар бір есімді мінгірлейді. Кір қожалақ аш бала басқа не десін. Ондай атқа қазақтың тілі келмейді. Ауқат апасы көже ішкізет, шомылдырады. Жамалған ескі киімдерін ауыстырып жаңалайды. Е, бай құс бала, ілі баларыңа қарағанда біз құсаған жалаңа шалпысың. Күмнің құлдың баласы білем. Біз де қай бір шекеміз шылқып отырғанбыз. Саймасай байдың отымен кіріп күлімен шыққан күл қоқырымыз. Ана орындай аңға шығып, елік, тауешкі атып әкелет немесе, қо бастаған батырларға еріп, шапқыншылыққа кеткенде бірер малды алдына салып әкелетін. Содан жиналған 10 шақты тұяқ қоңыр ешкінің сүтін қақтап ішіп, қой ірімшігімен аш өзекке талға жау жасап, сойып алар 10 шақты ұсақ малға көз тікпейік деп отырмыз ғой. Әлі үйленген жоқ, 26-да биыл. Қалымын төлер халі қайсы орындайымның. Деп қара кемпір ойға беріледі. Ойға беріледі де, атыңды кім дедің? Деп көзі бағжиған үркек баладан сан сұрайды. Оның сол мүңгірлеген қалпы «Гүү» дейме. Жарайды, сенің көлдің жүрегіндей гүгілегеніне кім түсініпті, атың сенің бұдан былай Ергенбай. Дейді. Құлағына аузын тақай, Ергенбай. Деп үш қабат айқайлады. Ауқат апасы Ергенбай қойғасын, Орынтай да, басқалар да оны осы есіммен атаған. Бірақ бір шапқыншылықта байдың малын тау қолатына тығып аман алып қалған үшін, және де бір батырының басын алып, жау жағына апарып лақтырған үшін оны бала батыр атандырған. Осы есім бұған талақтай жабысты, Ергенбай есімі ұмытылып, ал емсеміз құлағына анасы. Айсұлтан, құлыным, сен білсең кедейленген батырдың ұрпағы едің. Дегендей үн қататын. Қайда қайран ана зары? Қазақ келіншегі зарауқа. Тастай бұлақ суына жуынып, жас қуырдақты жеп, саумалға қанған Ергенбайдың тұла бойы қызды. Сауық сайран іздейді бұла көңілі. Күнгі етектегі ауылда күнде той. Түн баласына қыз қырқын бастанғы ойнайды. Жігіттер ақ сүйек лақтырып, соны іздеген болып, бір-бір сүйген қыздарын қолтықтай сайсалаға аңыстайды. Бұл сырттай бақылаушы. Қолатқа қамап кеткен жылқысына алаңдамайды. Үстіндегі бары тайжарғақ шалбар, бай балаларының бірінің кір қоқысқа лақтырған далаң мата жейде, оның үстінен женсіз былғары кеудеше, жүншекпен, қозы терісінен тігілген тебетей. Өзі құралпы боз балалар құндыз бөрік киіп, мақпал шапан жамылып, кәріс белбеу тағынып, күміс ер тоқымды күреңді мініп болғысып, майлы сорпа ішіп, жілік мүжіп қағынып қызғырғынға жанай жүргенде, бұл бала біреудің ескі құсқысына қолы әрең жеткен. Ақсүйек іздеген болып, бір-бір қызды сүйрілей қалың қорысқа еніп кеткен боз балалардың тірлігіне қатты қызыққан. Кіжініп, денесі қызғаны сондай, құш оқыдан құла етекке қарай лықсейтін кейді. Тасты тасқа соға, тау жаңғырта домалғанда, сен көшкіні болғандай тура. Ауылдағылар тауға күн сала қарайды, немене болып қалды дегендей. Жылқы үдере ауатындай не болып қалды түгі. Өй, не болушы еді, әлгі жынды жүгірмек Ергенбайда. Қағынып, күші тұла бойын кернеген сәтінде өстіп етекке домалайтын, оның жынды мінезіне қанық елдер онша-мұнша мән де бере қоймайтын. Ал алдыңғы түндегі оқиғадан бейхабар, бұлар тымтырыс абысындар ауылына көз тігеді. Қақши тас мүсіндей сұлуқас өрмек тоқуда келін көзі басын тұмшалап алып, түскі тамақ қамымен. Омарғазы мал қайыруға кетті ме, әлде аңға. Бір ғана Айнұр сұлу көрінбес елестей ғайып. Қиғаш қас, мөлдір көзді арудың көрінбеуіне таң. Бала батыр да осы жаққа көп көз тіккен. Тағы да бір жолға арма еді, әттең. Деп сілекейі шұбырады. Е, қай қазақ қалың беріп маған қатын әпереді. Алса ғой шіркінді. Қиял ғой, расы, қай бір қабырғасы қайсар ағайыны тұр. Мұңайып, жас іркілген жанарын қайда жасырарын білмегендей. Айнұр да жетісіп жатқан жоқты.
Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.